Өзге тағырыпқа ойысамыз. Парктер шеруі табиғатты қорғауға үндейді. Еліміз бойынша қолға алынып жатқан осы бір шара өз жемісін бере бастаған. Акциясында мектеп оқушылары мен жастар қоршаған ортаны қоқыстан арылтып, ағаш көшеттерін отырғызуды қолға алған. Оңтүстік баспасөз клубында журналистермен брифинг өткізген қорық басшылары өз жұмыстарында ілгерілеушілік барын жеткізді. Бүгінде парктерге егілген көшеттердің 70%-ы көгеріп гүлдеп тұр. Заңсыз аңаулау фактілері де жыл санап кеміп келеді. Оған еліміздің әкімшілік және қылмыстық кодексіне жаңа енгізілген өзгертулер де септігін тигізуде. Мәселен, рұқсатсыз аңаулаған қас көйге бұрын 5 айлық есептік көлемдегі айыппұл салынса, жаңа өзгертуде айып сомасы 1000 есеге өсіп 5000 айлық есептік көрсеткішке жетті. Сонымен қатар, аңды атып өлтірген браконьер бұрын әкімшілік кодекс негізінде айыппұл төлейтін болса, ендігіде бұл жағдай қылмыс кодекске 5 жыл бас бостандығынан айыру бабымен жазаланады. Бүгінде мемлекет тарапынан қорықшылардың тиімді жұмыс істеу үшін қажетті материалдық жабдықтау жұмыстары жолға қойылған. Осындай тиімді және қатаң шаралар еліміздің қорықтарында сирек кездесетін аң-құс пен өсімдіктерді сақтап қалуға үлкен көмегін беріп отыр дейді. Біздегі территорияға рұқсатсыз кіру, оның кейін ондағы сол біздің қорықтың жәндегі бізде қорық аймағы деген бос, сол төңіректерде түрлі шөптерді, болмаса жаңағы қызғалтақты, басқа да өсімдіктерді жұлу мүлдем тоқтады. Аң ататындардың да сандары азайды.